Assalomu alaykum, көңілі көктем, жаны жан көрермен. Қайырлы таң, ұйқысынан оянып ерде тұрған ел жұрт. Көрпе жастықтарыңызды ыңғайлап экран алдына жайғасыңыздар. Эфирде сазда өн мазмұнды әңгімемен өрілген тың деректер мен қызықты сюжеттерге толы таң жарық бағдарламасы. Ал тікелей эфир тізгінінде Ернұр Медет. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Атбаптаудың қырсырларымен танысқыңыз келсе, ердің сайдарын жіберіп алмаңыз. Жетісу облысы Қапал ауылында тэквондодан бірінші рет ашық турнир өтуде. Аталмыш додаға өңірлерден көптеген спортшылар келіп бақ сынасуда. Ол туралы мен Гүлжан Әлдекен баяндаймын. Жаңа технологиялар пайда болатын Жапонияға саяхат жасаймыз. Күншығыс елінің қызықтарынан құр қалмаңыз. Дәнекерлер жұмысы туралы білгіңіз келсе, ердің ісі айдарын жіберіп алмаңыз. Бұл туралы мен алдағы уақытта Әділ Құтбаев айтып беремін. Зергерлік бұйымдардың жасауы мен тарих жайында алдағы уақытта мен Азамат Мұқан баяндаймын. Қызықты дерек, танымдық сюжет, әуезді ән, сүбелі сұхбат алдағы уақытта. Елордада әлеуметтік желідегі ұлттық тәрбие мәселесі көтерілді. Балалардың 95% бос уақытын әлеуметтік желіде өткізеді. Ал ондағы ұлттық тәрбиенің әлеуеті қандай? Осы тақырыпта білім инновация халықаралық қоры сауалнама өткізген. Бір айға созылған шараға 20300-ден астам педагог қатысты. Бүгін бұл мәселе елордадағы Foresight тренингте талқыланды. Өңірлерден келген ұстаздар ұлттық тәрбиені күшейтуге қатысты пікірлерін білдірді. Ал ұстаздар семинардан кейін оқу-ағарту министрлігіне ұсыныс жолдады. Айта кетейік, Foresight тренинг 2 ай сайын еліміздің әр өңірінде өтіп тұрады. Биыл ел экономикасы былтырғы жылмен салыстырғанда 5%-ға өскен. Оның ішінде нақты сектор 4,5-8%-ға көрсетілген. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров мәлімдеді. Оның айтуынша, барлық салада серпіліс бар. Әсіресе құрылыс, сауда, ақпарат және байланыс салалары қарқынды дамып келе жатыр. Ал инвестиция 18%-ға өсті. Негізінен көлік және қоймалау, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп және тау-кен өндірісіне қаржы көп қойылған. Сондай-ақ үкімет отырысында ел қазынасының толысып жатқаны айтылды. Соңғы 4 айда мемлекеттік бюджетке 6,1 триллион теңге түскен. Ұлытау облысында заманауи медициналық аппараттармен жабдықталған жылжымалы кешен ауылдарды аралап жүр. Мақсат Шалғайда орналасқан жоғары біліктілі дәрігерлер тапшы ауыл тұрғындарын тегін медициналық тексерістен өткізу. Құрамында хирург, гинеколог, көз дәрігері, кардиолог, педиатр мамандары, сондай-ақ рентген, ультрадыбыстық зерттеу және қан талдамаларын жасайтын зертханасы бар кешен Жаңарқа ауданына қарасты Ералиев ауылында болды. Осыдан 3 жыл бұрын қолға алынған бастама міндетті медициналық сақтандыру қоры арқылы жүзеге асып отыр. Биыл оған 40 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Жылжымалы кешен алдағы бір айдың ішінде 20-дан астам елді мекенді аралап қызмет көрсететін болады. Айта кету керек, өткен жылы дәл осы кешен арқылы 10 мың азамат тексерістен өтіп, нәтижесінде 1 мың астам тұрғын түрлі аурулардың алғашқы сатысында анықталған болатын. Рыбакина Рим турнирінің ширек финалына шықты. Әлемдік теннис турында құмды корттарға кезек келді деп хабарлайды. Ролан Гаррос бәсекесі алдындағы негізгі жарыстың бірі Италия астанасында жалғасты. 16 мамырда әйелдер арасында Рим турнирінің ширек финалистері анықталды. Қазақстандық Елена Рыбакина чехиялық Маркета Вандроушеваның осал тұсын тауып, үздік сегіздіктің қатарына қосылды. Екі партиядағы есеп 6-3 және 6-3 есебімен аяқталды. Ойын 1 сағат 14 минутқа созылды. Рыбакина жартылай финал жолдамасын Ига Севентек пен Донна Векичуваның жеңімпазымен сарапқа салынады. Ұтыс қоры 3,5-5 миллион евроны құрайды. Италиялық ғашылық біріншілігінің чемпионаты апта соңында белгілі болады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, әр күніміз жақсы жаңалықтарға толы болсын. Ал құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға тағы да келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Әдеттегідей мінекей Түсіпбек Айдын, Нұржан Дархан және Орындыбаев Мадияр мырзалар келіп отыр. Бұлар регби спортының жаттықтырушысы Мадияр мырза және ол кісінің шәкірттері. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Мадияр мырза, бірінші шәкірттеріңізді таныстырып өтсеңіз. Нұржан Дархан. Осы регбиде 3-4 жыл болып келгенде, Наурызхан Алихан осы спорт түрінде
3-4 жыл болду катысып келгенде. Шакирттериңизге карасам, жалпы регби спортунда жашка шектеу жок сыякты, э? Жалпы канча жаштан бастап кабылдайсыздар? 8-9 жаштан бастап жогору карай кабылдай беребиз. Биздин мектепте балдар мектеби болгондуктан 17-18 жаштан бизде катыса берет ар карай. Кәсіпқой профессионал клубқа ауысады бұл балалар. Енді осы регби спорты жайлы айта кетсеңіздерші, регби спортының ережесі қандай, мақсаты қандай ол ойынның? Ережесі бұда қазір бізде регби 7 деген бар, ол олимпиадалық түріне кірді. Бізде осы қазір Қазақстан бойынша регби 7-ден осы балалар регби 7-ден қатысады. Осы жақында облыс чемпионаты болды, Қазақстан республикасының чемпионаты болды. Осы 14 жасқа дейін олдар арасында осы балалар өз жасында чемпион болды, облыс чемпионы болды, одан кейін Қазақстан республикасының чемпионы болды. Осы жақында Грузияда халықаралық турнир болды. Оларда жаңа жүлделі орында көрініп жүрміз. Енді регби спортына жалпы қанша уақытта үйренеді? Оны көпшілік біле бермейді. Мысалы, футбол десе бірден 11 адам ойнайтын елесе. Регбиде қанша адам ойнайды? Ойын ережесі қандай? Бізде қазір регби 7 дейді. Осы поляда 7 бала ойнайды. Бір тайм 7 минуттан, сонда 2 тайм 14 минуттан болады. Олимпиадалық түрі. Бұл жерде басты мақсат ол допты командаластырып алып, гол салу ма әлде қалай? Қалай аталады ол жерде? Жаңағыдай попытка деп аталады. Жаңағы линия вороттың ар жағына доппен қолмен қондыру керек. Сол жерден бастап қондырған кезде 5 очко береді. Одан кейін жаңағыдай воротаға тебетін болса, тағы да қосымша 2 очко береді. Сонда бір салғанда 7 очко береді. Тыйым салынған әдістер бар ма? Тыйым салынған әдістер жаңағыдай тістеу, тебу, арнайы спорт қарсылас спортшыға арнайы денесі зақымдану болатын болса, итеріп жату, жаңағыдай мойнынан захват дейді бізде, жаңағыдай допқа талас кезінде бір жерін зақым жатып, үш поляда үш судья болады, соның бәрін бақылап отқан кезде, егер сол денесіне зақым келетін болған жағдайда спортсмен ойыннан шығарылады. Жолты карточка, қызыл карточка беріледі. Дархан мен Айдын мен жақынырақ таныса кетсек, сіздердің бұл спортқа келгендеріңізге қанша уақыт болды, Дархан? Бұл спортқа келгеніме мен 3 жылдай болайын деп қалды. Қазір жасыңыз қаншада? Қазір жасым 14-те. Бұл спортқа кім әкелді, қандай қызығушылықпен келдіңіз? Бұл спортқа досым алып келген еді мені. Досыңыз арқылы біліп келдіңіз, иә? Қалай, спорт ұнай ма өзіңізге? Регбиді не үшін таңдадыңыз? Спорт өте қатты ұнайды, себебі ол осы регбидің өзі ерекшеліктері бар. Айтып өтсеңіз. Осы не заңдылығы ерекше өзі. Жарыстарға қатысыңдар ма осы регби бойынша? Жарыстарға қатысып жүрік. Осы алу уақытта облыс чемпионаты болды, біз бірінші орынға иелендік. Содан кейін Қазақстан республикасының чемпионаты өтті, одан да бірінші орынға иелендік. Тамаша. Ал Айдын, сен қазір жасың қаншада? 13-те. 13-те. Регбимен айналысып жүргенде қанша уақыт болды? 3-4 жыл болды. 3-4 жыл уақыт болды, иә? Иә. Бұл спортқа сен кім әкелді? Регбидің қызығушылық қайдан пайда болды? Досымның арқасында. Екеуіңізді де достарыңыз алып келген екен, иә? Аха, ол кісілер өздері айналса ма әлі? Иә. Достарыңыз. Регби несімен ұнады саған? Басқа спорттармен ерекшеленеді. Қандай ерекшелігі бар енді? Екеуіңіз ерекшеленеді дедіңіздер. Ерекшелігі қандай өзге спорт түрлерінен? Допқа таласу және де қолмен ойнау. Қорықпайсың ба? Допқа талас кезінде итеріп жібереді, қатты құлатып жібереді деген секілді. Түсінікті. Енді болашақ мақсаттарыңыз қандай? Осы спорт түрін жалғастырасыздар ма, әлде хобби ретінде қала ма? Жоқ, осы спортты жалғастырамын деп ойлаймын. Қазір мектепте шамамен 8-9 сынып оқушысыздар, иә? Иә, 8-ші сынып. Енді алдағы мақсат осы спорт түрін жалғастырасыздар ма? Жалғастырамыз. Осы менің мақсатым Қазақстан республикасының құрамасы командасына кіру. Регби спорты бойынша, иә? Одан әрі қарай жаттықтырушы болуға да болады, иә? Ал Айдын? Менде де тура осындай жағдай. Регбиді әрі қарай жалғастыру ойда бар, иә? Иә. Отбасыларыңыз қалай? Бұл спорт түрінен хабардар ма, біле ме? Біледі. Қарсы болған жоқ ешқандай, иә? Жақсы, түсінікті. Жаңа балалар өзі регбимен 3-4 жыл болды деп отыр. Өзіңіздің жалпы осы спортқа келгеніңізге қанша уақыт болды? Бізде осы 7-8 класта оқып жүрген кезде көрші бала осы регби қатысып жүрген, жүр деп шақырғаннан кейін бұл спорт не түр жаңағындай, көбісі осы регби деп айтатын болсаңыз, американдық футболмен шатастырады жаңағындай. А бұл регби дегеніміз екеуі сәйкес келмейді, жаңағындай добымыз ғана ұқсайды сопақтығы, ал бірақ правиласы, экипировкасы, иә, жаңа қолмен алып жаңағындай қарсыласты допта болса ғана ұстай аламыз, артқа береміз, жаңағындай доппен аяқпен теуіп алды ғана шыға аламыз, жаңағындай сондай несі бар, ерекшеліктері бар. Өзіңіз қанша болды айналысып жүргеніңізге?
O sportpın aynı sürgün bir 15-16 yıldayı oldu. O sonu 7-8 yıl oldu. Bakkerlikke köştük. Al Kazakstan'a rugby kaşan gelip çalıp, hazırgı dengeyi kanday bu sporttun? Bu sporttun türü bayağıdan bar. Sovet hükümeti kezinde payda boğan. Odan kiyin özümüz tövesiz alğandan bir 91-92 yılı özümüzdün неткенден осы совет өкмөтү калкпаган мектебиңиздин аркасында бурун акаскан бапкерлерибиз бар, нелерибиз бар. Содон алып чыктык. Тагы да бир айта кетерлизак, осы биздин Талдыкорганда 3 не бар, отделениебиз бар. Жанагы бир отделениебиз бар. Осы Казакстан боюнча жалгыз мектеп, регби мектеби, арнайы регби мектеби жалгыз бар. Осы Талдыкорганда Казакстан боюнча жалгыз. Үчүнчүсү жанагындай кәсіпқой профессионалдык регби клуб Олимп бар. Жанагындай балдардын her bir ösü dengeyine baylanıstı neler var. Mektep kezinde odan kiyin janan ar qaray jalgastıram etem desek, janada kasıpı profesional klubqa da ausıp ar qaray Kazakstan atınan el atına çıkuğa barlıq mümkinlik var. Talqorğan jalpı sportçılar üçin taptırmas mümkinlik sekildi. Sport başqa jağınan bolmasa da sport jağınan her türlü mektepler var. Barlıq mümkinlikler qarşı özümüzdin arna rugby arnalğan bazamız var, mektebimiz var. Janağınday ösem netem desek bukun mümkinlik var. Ал энди регби энди булайша айтканда калыптылыгы жогору спорт түрү менин оюмча. Бул жерде закым келип калуу мүмкүн. Сактандыруу чаралары канчалык жасалган? Онун баары карастырылган. Жанагындай кичинекей кезинен баштап балдарда 10-11 жашка чейин жанагындай ленточка дейди. Ондо контакт иштеңке жок. Одан кийин өсө келе жанагындай буларды дайындап, нетип, өзүнүн заңдары бар, нелер бар, согон баары өзүбүз дайындап жашка чыгарабыз. Ал жигиттер сендердин өздөрүң бир жаракаттанып калган кездериң болмодубу? Жок. Бир жарса кулап деген сыякта. Жаракаттар болотун. Мисалы, саусак сындырып алуу деген сыякта, аяк деген сондай болуп турат анда-санда. Яны закым келет, э? Да. Бирок ол нерселер дене кызып турган соң сезбөө мүмкүн, одан кийин. Дене, я, одан кийин жанагы убактысында жанагы өзүбүздүн медперсонал бар, сонун көрсөтөмүз, одан кийин жанагы ар карай иш-чаралар колдонуп. Ошол убакта эмне кандай жарыштарга катыштыңар жалпы? Регбидеги жарыс канча айда бир уюмдаштырылат, жыйындаштырылат мы? Жана осы биздин жанагындай далада болгондуктан кийин көктөм убактан башталады. Жанагындай жылдын башында бизде сборларга жана жылы жерлерге осы жылдын башында бир ай сезондун алдында Тажикстанга, Өзбекстанга жанагындай чемпионат алдында дайындыкта жана жылы жерлерге жанагындай барабыз. Одан кийин апрель айында басталат да, анан октябрь, ноябрьге чейин жарыста жалгана берет. Регби сонда сыртта ойнолот тиги? Полядо ойнолот, кандай далада футбол, не деген сыякта, осы далада футбол ойнолот. Сондай алаңда, э? Алаңында жыл газон ба кадимби? Газон, кадимби искусственный эмес, анан натуральный газон дейт, сондай неде. Ал ул жабык жерде өткөзүлгөн регби жок, э? Жабык жерлерде өтөт, жанагындай жаңадан жаңы 8, 9, 10 жаштагы кичинекей жасөспүрүмдөр кыздар арасында жанагындай клеточка дейт. Ал башка алаң кайда өткөзүлсө, демек бул кыста көп уюмдаштырылмайт, э? Кыста зимний регби деген осы бар бизде. Былтыр Костанайда болду, зимний регби жана 5-5 ойнойдук, бар. Кыстык регби. Бул салыштырып көрүүгө болот жалпы, э? Алаң кыстас па? Поле параметрлары нелер кусайды жанагындай 70, эни 70, узундугу 100 метр жанагындай бар. Кусас. Ал осы төрешілікте басты назар неге аударылады? Қалай бағалайды ол? Төрешіліктер жаңағындай әділдік болуға и көбінесе бұл жаңағы контактный вид спорт болғандықтан спортсмендерге зақымдану несін аз келтіру үшін соларға көп мән береді ол кісілер. Балалар болған кезде жаңағындай тәртіп сақталуы жаңағындай иә. Бұнда басты мақсат балаларға жаңағындай зақымды минимизировать етіп ана аз болуына көп мән береміз. Осы регби спорты біздің Қазақстанның қай қалаларында жақсырақ дамыған? Жақсы дамыған осы біздің Жетісу өңірінде жақсы дамыған, одан кейін Алматы қаласында бар, Шымкент қаласында бар. Қанша командалар бар жалпы регби спортына? Егер балалар арасында болса, жаңағындай 10 шақтыдан командадан жоғары әр қаладан келеді. Бір айта кететін жай осы біздің Жетісу облысының өңірлері алғашқы қатарлардан көрінеді. Бірінші, екінші орын әр возрастта қазір көктемгі чемпионат бізде бітті. 14 жасқа шейін ұлдар қыздар арасында, 16 жасқа шейін ұлдар қыздар арасында, 18 жасқа шейін ұлдар қыздар арасында бірінші орынды осы Жетісу облысында біз иелендік. Ал регби спортын осы негізі қанша жастан бастап қатысқан дұрыс? Бір баланың буыны бекіп? Әр жастан не жоқ, ограничение жоқ. Ал егер не дейтін болсақ, кішкентай 9 жас, кішкентай кезінен 8-9 жастан келеді, бұлар жаңағы наполеон бір өзінің денесі мышцы, масса не алмағанға шейін ондай баланы неттірмейміз, қатты қинап нетпейміз, жаңа ойын баласы болғаннан кейін ойын арқылы не арқылы жеткізіп кетеді. 7-8 жастан бастап болады, иә? Болады, мен болады. Ал спортты қай уақытқа дейін жалғастыра алады кәсіби спортшы ретінде? Енді денсаулығына несі қандай возможность болады? Енді ары кетсе бір
35 kişinin болады. Футболшылар сияқты, футболшылар шартына қарап дейсіз. Иә, өзінің денесіне байланысты қатысы беруге болады. Ал осы регби спортын өздеріңе жаттығуда қиналған кездер болмай ма? Жаттығу өзге спорттан ерекшеленбейтін шығар негізі. Тура солар сияқты дене қыздыру. Дене қыздыруға да ұқсайды. Ары қарай жаңағындай өзіміздің тренировкаға байланысты жарыс қай кезеңде болады, соған арнайы соған алып кеп жаттығуларды, тренировкаларды соған Футболдың добы өзі домалақ болғаннан кейін тепкенгіз аяқпен тосуға болады. Ал бұл қолмен лақтырылған доп бір қолға зақым келтірмей ме екен? Қатты түскен кезде. Жоқ, жаңағыдай жаттығу кезінде арнайы жаттығуларымыз бар, өзіміз техникалар бар, соған арнайы дайындап. Жетісу облысында қазір регби спортына қызығушылығы бар, қанша бала бар, қанша адам қатысады? Біздің жаттығуға келетін адамдар саны. А, әрбір бапкерлерімізде. Жалпы қанша бапкер бар жетісу? Біздің мектебімізде жаңағыдай 10-10-нан астам неміз бар, мектеп осы қаланың өзінде не бар. Одан кейін қазір жан жақта Ақсу облысын, ой, Ақсу ауданында бар, мына неде жаңа осы облыс чемпионат жақында болды. Ақсудан келді, Жансүгіров Сарқанд қаласына, ой, ауданнан келді. Жан жақта не дедім, райондардан ашып отыр. Жалпы жетісу облысында қанша адам бар бұл спорт түріне қызығатын? Егер біздің мектепте келетін болсақ, бізде 500-ден аса не бар. Әрбір бір 10 шақты, 10-нан аса неміз бар. Бапкерлеріміз әрқайсында бір 20-30 спортсмендеріміз бар. Әркім тренерлерімізде өзінің возрастной категория дейді. Біреу мысалы, менде қазір 10-11-12 жастағы балалар, одан кейін жоғары тренер 13-14 жастағы балалар, 16-18 жасқа шейін біреулер қыздарды дайындайды. Сөйтіп жаңағыдай әрбір тренерлеріміз, әрбір нені дайындаймыз. Жас. Алдағы жоспарларыңыз қандай енді? Жақын арада қандай додалар күтіп тұр? Алдағы жоспарларымыз қазір бізде осы жаз айында, июнь айында Қазақстан Республикасының чемпионаты басталады. Соған жаңағындай сол бағы спортшыны соған дайындап бірінші орын, екінші орын алу ойда бар дейсіз ғой. Мақсат. Бізде бір регбиден шектеу жас аралығында бола ма негізі? Мысалы бокста салмаққа қарап шығарады ғой. Бізде иә, бокста және басқа түрлі спорт болса бізде қазір 10 жасқа шейін 9-10 жастағылар ойнайды, 12 жасқа шейін дейді. Кімге 11-9-12 жасты жаңағындай сол 12 жасқа шейін. Олимпиадалық жас, сол қанша жас? Олимпиадалық жаста неде жоқ. Ол жаңағындай ұлттық құрама ойнайды ол жақта. Ұлттық құрама ойнайды. Олардың жастары сол ол жақта 18 жастан асқан асса болды ойнай береді. Жігіттер өздерінің қандай жоспарларың бар алдағы уақытта? Біздің жоспарда мен сұраймын деп кеттім, жаттығу мен сабақ кедергі келтірмей ме бір біріне? Жаттығу қай күндері болады, аптасына қанша рет болады? Жаттығулар күнде болады, бірақ сабаққа кедергі етпейді. Мүлдем кедергісі жоқ, иә? Екеуін қатар алып жүре аласыңдар. Сабаққа барып регбиге үлгермей, немесе регбиге барып сабаққа үлгермей деген секілді. Жоқ, ондай жоқ. Түсінікті. Ал енді жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Осы регби спортынан бізден жетістікке жеткен адамдар көп болсын. Енді өздеріңізді көріп отырған жетісу жұртшылығына айтар алғыс лебіздеріңіз болса, тілектеріңіз болса, мархабат. Ұлдар, қыздар жаңа жас ерекшеліктер болса, осындай спортпен айналыссын, регбиға келсін, осы спорт арқасында... Регбидің бір артықшылықтарын айта кетсеңіз болады жарнама ретінде. Регбиде жаңағыдай сырт алаңда болады, балалар жаңағыдай көзқарасы өзгереді, сыртқа қарағанда спортпен айналысады, жаңа достар пайда болады, басқа ел көреді, жер көреді, осында спорт арқылы бұларда мінез. Ол волейболды, баскетболдан бой ұзарып жатады, регбиде ондай нәрсе бар ма? Бұларда біріншіден ұл болсын, қыз болсын, біріншіден жаңағыдай спортивный характер дейді, бұларда мінез пайда болады, алдарында мақсат пайда болады. Дендері сау болады, жаңа достар, жаңа орта табылады, ел көреді, жер көреді, балалардың көзқарасы өзгеріп, жақсы жаққа қарай ауысады. Өте тамаша. Сіздерге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз енді. Алдағы уақытта осы жүлделі додалардан жүлдегер болып келген кезде көп рахмет көреміз деп ойлаймыз. Темірді майыстыру, түрлі қалыпқа келтіріп, дәнекерлеу әрбір ер азаматқа қажет. Дәнекерлеу жұмысымен толығырақ таныс болу үшін әріптесім Әділ Құттыбайдың бейне материалына назар салыңыз. Кез келген ер азамат керемет дәнекерлеуші болмаса да темірмен жұмыс жасауды білгені жөн. Біз бүгін ердің ісі айдарында осы дәнекерлеу жұмыс туралы айтатын боламыз. Жұмыс барысымен таныс болу үшін Сәбит ағамызға келдік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Аға, дәл қазір қандай жұмыспен айналысып жатырсыз? Біз қазір мына оюларды жинап, ол бізге кусок болып келеді ғой, мысалы дәу оюлы көп жинаймыз да, қақпаға дайындап, қақпаның каркасын құрғаннан кейін сол оюларды орнына қойып,
клиенттин дизайны, клиенттин тапсырысы боюнча сонун жасайбыз азыр. Тагы да бизде андай решеткалар. Бүгүн бизге мисалы осына заказ түштү. Бала кулак катпайтын решетка дейбиз го, защита детей. Жана 2-чи этаждан ары карай коюлат бул защита детей. 4-5 жаштагы балдар кичине ойноп нетеди жана нерселер лактара согузан баланы куткарып калуу үчүн го. Үткөнү биздин өз талдырган боюнча дал жалпы Казахстан боюнча ондай окуялар көп өзүңүз көрүп аткансыз. Сол сферада жүргөндөн телевизордон. Ал темирин жасалуу үчүн канча убакыт кетеди? Именно осы да осындай бир решеткин жасоо үчүн 3 сааттай убакыт келет. Нан баарын биз майстырабыз. Ина готовый ковун оюларды алабыз да жанагы станокто майстырып варт этебиз. Варт этип одан краска покрасочныйга киргизебиз да крас эткенден кийин эртеңинде ала берсе апарып клиентке орнотуп беребиз. Темирмен жумуш жасаганда каупсуздук эрежесин де умутпаган абзал. Өйткөнү катты жарык көзүңүзгө ал темир ушкундары денеңизге закым келтирүү мүмкүн. Сондуктан алдыңызга ал жапкыч, колуңузга колгап, басыңызга арнайы бас кийимин кийип алыңыз. Мен де дал азыр алгач денекерлөө жумуш менен айналышып көрдүм. Шындыгында бул жумуш оңой эмес экен. Денекерлөө жумушу менен айналышарда алдымен денекерлөөчү курулгуну косуп, кыздырып алуу кажет. Сондай ак метал калыңдыгына карай электроттарды таңдап алыңыз. Мәселен, жұқа темірлерге екілік, қалың темірлерге үштік электроттарды пайдаланат. Соған сай температурасы өзгертілет. Ал кесу барысында екі болгаркіні пайдаланған жөн. Біреуімен қайрасаңыз, енді біреуін тек кесу жұмысына арнаңыз. Бұнда да көзілдірік, қолғап сияқты қорғаныс киімдерін киюді ұмытпаған абзал. Өйткені 30 секундтық қателік 30 жылдық өміріңізге әсер етуі мүмкін дейді маман. Токсоп калмоо үчүн мисалга минус плюс дейбиз, проводтор калай жалгабыз керек? Энди бизде караңыздар. Токто, токтарыбызда биз энди кара жумуш болгон соң, кээ жерлер тартылып жыртылып ашылып кетет. Агалеонный жер дейбиз го, ошо ашылбаган жер. Ошол жерде міндетті түрде эринбей жана изоляндап жасап дұрыстап койгу керек. Одан кийин кээде болот, жумуш жасап жатканда жамбыр жаабыт. Жамбыр жаабынан биз міндетті түрде үстүбүз суу болот, колбагыбыз суу болот. Су колбак пен жезакстап жана детальстап бирге варт эткен кезде ток согот сварка. Ал міндеттүү ал жана адам өмүрүнө катты кауп төнөт, бирок ток согот. Сол үчүн жамбырда жумуш жасамоо керек сварка, немесе жанагы өзүбүздүн колбагыбызды ауыстырып туруу керек. Сваркада бир нерсе ток согот. Суу тийсе, денеңиз суу болсо, жанагы носкиңиз жана нелериңиз суу болсо, сол ток согот. И ар күн жанагы мына жерде токун выставлять этип жанагы жанагы дәнекерлөө аппаратыңыз акаудан чыкпаса убактында жасап турган дурус. Дәнекерлөө иши ептиликтен катар биликтиликти кажет этет. Себеби ар түрлүү металдарды ар түрлүү багытта дәнекерлөө оңой иш эмес. Бул тууралуу маман былай түшүндүрдү. Биздин кателигибиз жанагы бир сваркана эң алгач басып аткандар бир темирди узак убакыт басып турса жанагы темир тесилип калат, жок темирлер болсо. Онун негизинде канча убакыт иштөө керек? Анда оны мен сизге айтайын. Осы дәнекерлеп жүрген адам буда бизде уақыт пен көз бен қол дейді. Мына қолда мышечный память дейміз ғой, мышечный память. Біз мысалы көзіміз көріп тұрады, темір уже тесіле бастайды, біз алып жібереміз. Мысалы жұқа темір мен қалың темірді қосып варт еткен кезде ондай случай көп болады бізде. Мына дуганы электродтың басын дуга дейміз ғой. Соны қалың темірге қарайтасыз да, жаққаннан кейін жұқа темірге қарап итересіз. Жаңағы сол балқыған кезде темір жұқа темірге барып та жабыса береді. А сиз жыга темирге стап басасаңыз, конечно, сонун тесесиз. Сол үчүн калың темирге басып басасаңыз, итере бересиз. А өтө жыгаларга, конечно, жанагындай. Они деген жакшы электрод бар, полтора деп нетет. Сол менен варт этсеңиз, ал өтө жакшы түшөт. Дәнекерлөө үсүн әрине билген дұрыс, алайда күнүнө 1-2 саат жумуш жасагандан кийин аздагын кыдырыш жасаңыз. Өйткөнү катты жарык ден саулугуңузга зыян келтирүү мүмкүн. Буну да эскериңиз. Әділ Құттыбаев, Надир Хамзин, Таң жарык бағдарламасы.
Ардамызга жаңадан қосылған көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызда тағы бір керемет апамыз келіп отыр. Қол өнер шебері, өздеріңіз көріп отырғандай, студиямызды өзінің жасаған туындыларымен толтырып тастады. Гүлжанат Тұрыспаева ханым, қаламызға белгілі қол өнер шебері. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Жасаған жұмыстарыңызды көріп отырмыз. Сізді кеше айтқан кезде бұлай көрпен көп әкеледі деп ойлаған жоқпыз. Студияны толтырып қойдыңыз. Шынымен әдемі көрінеді деген жастықтарыңыз, мына құрақ көрпелеріңіз айналамызды қоршап тұрған. Ең алғаш қанша жасыңыздан бастадыңыз бұл жұмыстарды? Негізі жас кезімізден құрақ құрамайтын қазақ жоқ қой. Жас кезімізден бастап шешемізден үйренген ісіміз бұл. Содан бертінде жұмысымыз тоқтап, жиһаз фабрикасында жұмыс істегем. Ол фабрикамыз тоқтағаннан кейін осы іспен ақырындап айналыса бастадым. Содан бері қартай... Шамамен қанша жаста сол кезде үйренген кезде? Мен осы қалаға келгеніме, қалада тұрғанымызға 30 жылдан асты. 10 жыл таза болды істеп жатқаныма осы жұмыста. Қазір кәсіби түрде айналысып жатырмын. Ал ең алғаш бала кезде үйренгеніңіз, қанша жаста үйрендіңіз? Бала кезде ол шешемізге көмектесіп, сол қиып, сызып, сөйтіп көмектесіп жүрдік те, кейіннен өзімізге қол қалдық қазір. Шешем бар, қазір үйреткен мені 85 жаста, әлі де құрақ құрайды. Әлі де менің мынандай маталарымның қалдықтарын беріп қоям, артықтарымды қырап отырады, әлі де жақсы денсаулығы. Әлі де қолынан инесімен жібі түскен жоқ дейсіз ғой. Түскен жоқ, әлі де құрағын қырап отыр. Қазақ апаларымыз өзіне өткенге үлгі қалдыратын апаларымыз оман болсын. Енді ең алғаш жасаған бұйымыңыз есіңізде ме? Ең алғаш қандай тоқыма тоқыдыңыз, құрақ көрпе жасадыңыз? Енді тоқымада тоқыдым, негізі өзіме осы құрақ керемет ұнайды. Маған осы үлкен құрақтардан көрі осындай ши құрақтар қатты ұнайды. Енді осыны көрерменге түсіндіре кетейікші, мысалы мен хабарсызбын. Құрақ көрпелер қандайға бөлінеді жаңа? Ши көрпелер дегеніңіз тағы қалай бөлінеді? Иә, ол жапырақша ғып құрайды, әртүрлі гүлдер, гүл құрақ дейді, ши құрақ дейді. Құрақтардың түрлері өте көп, бірақ та мен енді өзіме ұнайтын осы ши құрақтар. Керемет, мынау енді уақытты көп алады, сонда да маған осы өнер қатты ұнайды, мынау көп уақытты алады. Бірақ та сондай бұл сабырлықты, артық сөз айтпайсың, артық нетпейсің, осы жұмыспен айналысқан маған ұнайды өзіме. Баршаны ұмытып, тек тыңғылықты осы мен тыныштықта дейсі ғой? Тыныштықта, дұрыс айтасыз, тыныштықта осы көрпемен айналысу. Маған қатты ұнайды. Ең бірінші, өзім жаңа үйге кіргенде өзім төсегіме деп осыны жасадым. Ең алғаш өз төсегіңізге деп, иә? Иә, өзім төсегіме деп жасағаным мінекей. Мынау төсек жапқышы, мынау екі жастығы. Өзіме ең алғашқы осы ши құрақтан өстіп бастадым. Содан ұнады, содан елдің тапсырысы да көбейді. Сол. Жалпы өзіңіз бұл сала бойынша негіз бұлай арнайы біліміңіз жоқ, бірақ әжелер мектебін өткердік дейсіз ғой. Анаңыздан үйрендіңіз. Арнайы білім болғанда, иә, әжелер мектебі ғой, сол шешемнің мектебі. Және сіздердің жасаған жұмыстарыңыз мынау түстері жарық, адам тартады деген де, шынымен ашық түстер. Бұл түстерді кім таңдап ол мектепте? Өзіңіз жасайсыз ба? Бұлай жалпы айтқанда қысқаша дизайнын? Өзім жасаймын. Осы мен түс араластырған кезде, мысалы, мына жерде қоңыр түс, ақ түс, күлгін, жасыл, осының барлығын біріктіруге түстерді қалай таңдайсыз? Енді бұл бар ғой, бөлмедегі заттардың түсіне қарай таңдаймын. Мысалы үшін жердегі жатқан пластиді ғой, сол мынандай түс бар, стендегі обойымыздың түсінде мынандайлар бар, суреттер бар, төсек орнымыз ақ, содан кейін бәрін араластырып, мынау қоңыр терезенің бір бөлменің ішіндегі түстерді таңдадым осыған. Соған араластырып сай жазадыңыз ба? Қадымғы дизайнды артық болмаса кемемес екен онда, дәл бөлмедегі түстерді таңдап. Менің әжем де осындай қол өнерімен айналысатын, нағашы әжем. Ол кісінің де жасаған жұмыстары осылай әдемі шығады. Ол кісілер бір кәсіби дизайнер емес, немесе бір талғамды кәсіби маман емес. Бірақ өздері таңдап отырып, әр түсті біріктіре отырып, тамаша туындылар жасайды. Ал енді шамамен 10 жылға жуықтады дедіңіз осы жұмыспен айналысып жатқаныңыз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, қазір тапсырысты қабылдап жатырмын, осы арқылы қаражат та басып қалай жатқан, табыс көзіне айналып отыр. Қанша уақыттан бері тапсырыстар түсіп жатыр?
Тапсырыстар кайдан келет көбүнесе? Тапсырыстар мен ана эски көрпөлөрдү жаңалаймын, реставрация менен айналысамын. Сол көбүнесе сондай эски мындай беттер тозган көрпөлөрдү алып келет, сонун ишин жаңартып берем, сыртын жаңартып берем. Сондай мен айналсам. Тапсырыс кайдан түсөт? Әлеуметтік желіде барсыз ба? Мына жұмыстар жариялайсыз ба әлеуметтік желіге? Әлеуметтік желіде бармын, бірақ та маған таныстарым арқылы, көршілерім арқылы, мына туған туысқандарым арқылы көбінесе солай тапсырыстар келеді. Көбінесе қандай жұмыстар тапсырысқа келеді? Өзім қайын жұртым, ана нелерім бар, солардан көбінесе келеді. Маған ең көп тапсырыс осындай құрақ көрпеге келеді. Жақсы, тамаша. Қыз жасауына келер бәлкім, иә? Иә, қыз жасауын жасаймын мен айтпақшы. Kız жасауын жасаймын, соған тапсырыс келет. Махаббат көрпесін жасаймын. Мындай жастықтарын жасаймын, махаббат көрпесін, енді әр түрлі. Бір жұмысты жасауға қанша уақыт кетеді? Мына қолыңызды алып тұрып көрсетіп жүріңіз, ар жақтағы дүниені. Мынау енді мен енді айтайын сіздерге. Мен бұл жерге келгеніме себепкер болған осы ана күн ысып келе жатыр ғой деп мен тереземе жалюзи заказ бердім. Содан как раз осы көрпемді тігіп отырдым сол кезде. Осы көрпені тігіп отырғанда ана балаларым терезеге салқын болсын деп жасатқан ғой. Содан осы көрпені ана балалар жай телефонға түсіріп алып кеткен болатын. Яғни олар қонаған ғой, қызығып телефонға түсіріп алған, иә? Не сол телефонға түсіріп жатты. Мен тігіп отырдым, олар телефонға түсіріп жатқан. Сөйтсем бұлар оны ала неге салған ғой, Instagram дей ма? Әлеуметтік желіге салған. Әлеуметтік желіге салған ғой. Содан бір күн маған хабарлады. Осы Жетісу телеарнасының арнасынан біз сөйтіп сіз қол өнермен айналысады екенсіз. Біздің редакторлар сіздің жұмысыңызды көрген екен, шынымен көңілінен шыққан. Одан кейін сізді хабарласып, осы жерге шақырып отыр туындыларыңызға. Сол жігіттерге де алғыс білдіріп қояйық онда. Сол балаларға алғыс айтайын деп отырмын. Көп рахмет, осы қанша жыл өстіп қол өнермен айналысып жүріп, ешқандай ешкім танымай тыныш қана үйімде жұмыс істеп отыр едім. Осы бала мені кеп мінекей бүгін осындай үлкен бағдарламаға, таң жарық бағдарламасына мен шақырып отыр. Ол балаға мың рахмет айтамын, еңбегі жемісті болсын. Өте жақсы, маған тереземді жөндеп салып кетті ғой ана жалюзи. Керемет, қазір күн ысығанда мен ана бөлмемді отыра алмаушы едім. Қазір деген ана бөлмем салқын. Жұмыспен айналысуға да ыңғайлы дейсіз. Иә, ыңғайлы болды. Мен сағат 2-3-ке дейін отырам, 2-ден кейін бастап күн түсіп бастаған кезде мен ананы жауып қоям. Ол жауып қойсаң да жарық болып тұрады. Сондай материалмен жасап берді маған. Абай, енді алдағы уақытта осы рәміздер күніне арналған республикалық бір жарысқа қатысады екенсіз. Яғни ол құрақ көрпе бойынша ғой, иә? Иә. Және естігеніміз ол жарыстан ұтқан адамдар Гиннес рекордтар кітабына енеді екен, иә? Жоқ, ұтқан емес, ол барлық адамдар. Қатысқан барлық адамдардың жұмыстары? Қатысқан барлық осы аламан құрақ жобасы дейді. Бұл жобаға да мен аяқ астынан кірдім осы. Қазақстан Жетісу құрақ көрпе шеберлері деген не бар, шат бар, иә, осы телефонда. Соған мен бір кіріп отырып осы жобаны көрдім, аламан құрақ жобасы деген. Содан алдымда кіріп кеттім анаған. Кіріп кетсем оны басқарып отырған Нұргүл Абайхан қызы деген ханым, өз Алматы облысы, Жамбыл облысы ма, сол жақтыкі ғой деймін. Сол қазір енді бүткіл мына Қазақстанның түкпір-түкпірінен осы жобаға қатысып жатқан адамдар бар. Біздің Жетісу облысынан жеті қызбыз. Мен Талдықорғаннан, одан кейін ана Үшаралдан біреу бар, Кировскідан бар. Жалпы осы жетеуіңіз осы Талдықорғаннан сол жарысқа аттанасыздар, иә? Иә, осы Талдықорғаннан екісіне билет алып қойдық бәріміз, соған қатысамыз. Міне аламан құрақ көрпесі деген мынандай, ұзындығы 2.40, мына ені 90 сантиметр. Мына ені 90 сантиметр. Мынау деген енді керемет, керемет құрақ енді мынау. Бұл енді міне сондай жайнап тұрған керемет. Осыған міне бұның матасында, матасы қандай мата бұл? Көрерменге түсіндіріп жіберіңіз. Матасы деген бұның люкс велюр дейді. Люкс велюр деген осы бұны біз... Осы құрақ көрпені сол жарысқа дайындап жатсыз, иә? Иә. Аха, түстерін кім таңдады? Мата бір жарыстың шарттары бар ма? Түстерім бар ғой, мына біз баратын адамдар осы жоламан аламан құрақ
körpesine katsam degen adamdardı bärimizde biriktirip bir nege kirgizip sodan osunday tüstü tañdadı. Mına kök pen aq tüs, mına elimizdin tuu siyaqtı, mına aspanımız dep. Mına endi altın bölmege sen beret ta kez kelgen. Altın tüs qoy, mına keremet tüs. Sodan bütkül özimiz tapsırıp berip osundaydı bärimiz birdey qıp alqızdıq. Öte tamaşa. Baratın adamdardın bär körpemizdin tüsü birdey. Bu jarıs sonunda kanday maksatta ötet? Negizi ol jerde bir jarıs bola ma? Sol jerde tajribelerini sınap köre me? Bir närse jasata ma? Bu endi bu joba 1000 kuraqşı bir koldan çıkkanday birdey tigip aparu kerek. Barlıktarınız birdey osunday tigesizler, e? Eni 90 uzundığı 2 metr, tüstere osunday. 2.40 uzundığı. Ya. 1000 körpe tigiledi. 1000 körpe, 1000 kuraqşı bir koldan çıkkanday birdey körpe tigip aparumuz kerek ta. Bunu bärin jayıp deydi. Süytemiz. Енді 1000 құрақшы жиналған жоқ. Енді Алла қаласа осы жобамыз жылдан жылға өзінің есін тауып, қолдаушысын тапса 1000 адамға жетерміз дейсіз ғой. Жылда осы рәміздер күнде осындай құрақ көрпенің несі шығып тұрады деп ойлаймын. Жарыстар, жарыстар деп айтпаймын енді бұл. Өзіміздің қазағымыз, еліміздің арналған байқаулар ғой былайша айтқанда. Иә, байқау. Бұл енді керемет жоба. Bu endi biz özümüz üçün barayaq dep turmuz. Bu elimizdin, yerimizdin Qazaqtın körpesin әлемге паш ету негізінде. А мына көрпені жасауға, осы құрақ көрпені жасауға қанша уақыт кетті апа? Мына көрпені ма? Шамамен. Бұл көрпені, бұл көрпені өзі ораза кезінде бастадым. Ораза кезінде бастадым. Сол бір жұмадай уақыт кетті. Bir haftadai vaqt ketti. Bir haftadai vaqt ketti. Bir haftadai vaqt ketti. Sonan keyin buni astarlab, endi men ko'rsatayin degandim, mana endi osi ko'rpaning ishi. Mana ko'rpaning ishi jeke alinib salinadi mine. Qora ko'rpaning ichinde osi turadi. Qora ko'rpaning ichinde osi turadi. Mana yerda mine zamogi bor. Mana ochiladi. Mine ki buni ochiladi. Bu endi bir O байқауға болғандықтан асықпай, аптықпай жасап жатқан шығарсыз, әр нәрсеге мән беріп, асқанақтарлықпен, сиянақтылықпен. Иә. А жалпы кезген жұмысы осындай көрпелер жасауға шамамен бір апта кетеді. Жоқ, мен даларға мысалы көп уақыт кетпейді. Мынаған енді біз керемет бұны әдемілеп тігіп жатырмыз да енді тіктік енді. Өйткені бұл көпшіліктің бұл жерде шетелдерден де адамдар болады екен. Астананың төріне апарып Төртігіні жаямыз дейді, қазақтың гимн ойнайды дейді сол жерде. Сол кезде бұны енді бүткіл әлем көреді екен, кәдімгідей. Деп сүйтіп неткен соң бұны біз керемет. Кілем бұл жағында 1000 болмаса да шамамен бір 400-500 адам тігіп келсе де оның өзі. Иә, 250 адамдай бар ғой деймін. 250 адам қатысады ғой деймін. Өйткені қазіргі елде көп қорқақтайды мынандай неге баруға. Енді мен өзім бұның алдында да талай жобаларға қатысқым келген, бірақ та сол кейде бір жағдайлармен бара алмай қалып жаттым да. Енді осы жобаға немерелерім кішкентай болды, мен бара алмадым бұл кезде. Енді міне қазір маған өздері көмектеседі. Қолғабыс етеді, иә? Қолғабыс етеді. Немерелерім осыны маған біреу сызады, біреу сызып береді, біреу қиып береді. Түгел маған көмектеседі қазір. Аллаға шүкір. Өзі тамаша, жасаған жұмыстарың шынымен түстері де, былай ішіндегі ою өрнектері де барлығы былай маған ұнап жатыр. Шыны керек. Енді бұл жұмыспен айналысуға сіз күніне қанша уақытыңыз жұмсайсыз? Күніне ба? Бір шамамен. Күніне 2 сағатыңыз арнайсыз ба әлде? Жоқ. Мен егер тапсырыс көп болып жатса, мен күні бойы таңертең кәдімгідей жұмысқа барған сияқты 8-9-да бастаймын. 12-1-ге дейін отырамын. Одан кейін әбетімді ішіп алып, 1-2 сағат дейін ба, қайтадан сол 6-7 сағат күніне уақытымды арнаймын. Енді шаршамайсыз ба? Бір кейбір адамдар көзім жетпей жатыр дейді ғой, қолөнермен айналысуға осын іс тігуге деген. Сізде ондай әлі болмады ма? Аллаға шүкір, арасында демаламын. Бір Алланың қалауымен осы жұмысты өзім жүрегім қалап тұрғаннан кейін мен осыған жалықпай жасай беремін. Жалықпай жасай беремін, иә. Мысалы үшін түнде де ұйқым келмесе тұрып тіккім келеді, бірақ та енді түнде нетпейсің ғой, елдің мазасын алмайын деп. Негізі керемет ұнайды маған түнде осылардың несін ойлап жатамын мен.
қалай жасау керек? Ертең осыны қандай түсті таңдасам екен, келесі көрпеме деп, мен сөйтіп таң нетіп отырам. Бір жаңа тыныштық сыйлайды ғой бұл жұмыс негізі. Бар әлемді ұмытып, өзіңізбен өзіңіз. Жақсы, жақсы. Бұл артық әңгіме, артық қыдыру деген зиянды әдеттерден мен осы көрпе сақтайды деп ойлаймын. Өйткені уақытты теке өткізген деген дұрыс емес. Уақытымды осындай істермен пайдалы іске арнаймын дейсіз ғой. Бұл іспен айналысу үшін адамға қандай қасиет керек негізі? Бір төзімділік керек, асқан сабырлықты қажет етеді шамасы. Солай шығар. Өзіңіздің әйтеуір бір ашуланып зерігіп кеткен бір іс болмай жатқан кезде ондай кез болған жоқ, иә? Жоқ. Жоқ. Менің келінім бар. Қазір 17 жыл болды, Аллаға шүкір, бірге тұрып жатырмыз. Сол келінім де көмектеседі маған. Тамағымыз, мысалы үшін мен үйде тамағым дайын. Немерелерімнің жағдайы жасалған. Содан кейін мен уайым қайғысыз отырып. Бұл жұмыспен айналысуға ешқандай кедергі жоқ. Кедергі жоқ. Келінім де көмектеседі маған мінекей барлық несінде. Осымен бір адамдарға үйреткен кезіңіз болды ма жалпы? Иә. Кімге үйретіп едіңіз? Өзім басында сіңілерім келіп көмектесіп үйреніп жүрді, олар да тігеді. Екі сіңілім бар, олар да осындайды тігеді, қолдарынан келеді. Қазір шешеме көмектесіп тұрады олар. Шешем бір құрағын құрайды да, соның астарын жағып жасап. Жалпы отбасыңызбен екен онда, анаңыз да біледі, сіз де білесіз, екі сіңіліңіз де білесіз. Қыздардан бәрімізде сол осындай өнер бар бізде. Келіндеріңізге үйреттіңіз бе? Иә. Сіңілерім де қазір отбасылы, бәрі мен өзім 60-тан астым. Сол бәрі қолдарына келеді, келінім де біледі, мысалы үшін менің. Сіз әлеуметтік желіге танылған соң осы сіздердің алдарыңызға келіп отырмын дедіңіз ғой, таңжат бағдарламасына қонақ болып отырсыз. Енді сіз осы жұмыстарыңызбен толыққанды меңгерген кәсіби мамансыз. Сізге өзгелерге үйретуге бір курс ашса да болатын сияқты былай. Жас адамдарға бұның өткен пайдасы көп қой. Бір жағынан өзіне көрпе көйлек тігуі мүмкін, үйіне құрақ көрпе тігуі мүмкін. Болмаса басқа бір өсең аяңынан артық ақпараттан арылып жан тыныштығына айналысу үшін де қажет дүние ғой. Жалпы қыз бала қолына ине мен жіп алып жүрсе. Пайдалы дүниеге арнаса. Енді ондайды мына нелерден қарап отырсам, жастар қазір қолға алып жатыр. Осындай жұмыстарды жастар қолға алып жатыр. Жастар қазір кебешек тігуді үйретіп жатыр, құрақ құрауды да үйретіп жатыр. Мына әлеуметтік желіде ашсаңыз, барлығын қазір жастарымыз біздің өте керемет қолдарынан өнер тамған шеберлер бар бізде қазақтарда. Керемет шебер қыздарымыз бар, жастарымыз бар. Енді солар үйретіп жатыр. Мен қарап отырып істеріне өзім таңғаламын. Біздің жасамайтын жасағанымызды кейбір жастар осындай тігіп жатыр. Ғаламтор арқылы үйретіп жатыр. Ғаламтор арқылы үйретіп жатыр. Тегін үйретіп жатыр. Ақылы үйретіп жатыр. Осындай. Мен өзім негіз ана осы ғаламтор арқылы Рыза Тұрсын Зада деген тігінші қанымнан осы сақ көрпелердің несін сол кісіден көрдім де, содан білмеймін өзіме осы маған жақын туынды. Мен ана үлкен бір жапырақ құрақтар, басқадай бір құрақтар дегенді онша қолға алғым келмейді. Қанша уақытты көп алса да маған осы ұнайды. Ең бастысы осы ұнайды. Ең бастысы осы, осындай ұсақ құрақтар ұнайды, ши құрақ ұнайды маған. Бұл енді жастарға үлгіде болуы мүмкін. Сен өзіңнің сүйікті ісіңмен айналыссаң, жақсы көретін жұмысыңмен, қолыңнан келетін іспен айналыссаң, сенде жалығу болмай, шаршау болмайды. Күн демей, түн демей сонымен айналысасың. Дұрыс айтасың әкем, иә. Осы мен айтам, Алла денсаулық беріп, осы бізге көзімізді көретін қылып, Алла жаратқаннан кейін осындай іспен айналысқан деген өте жақсы. Өзіндік пайдасы бар. Иә, пайдасы да бар. Осы көзім көр кішкен ететін, қазір көзім жақсы көреді. Мен сошын әңгіме тыңдап, Қуат Ахметжановтың әңгімесін қойып қоямын да радиодан, тыңдаймын да, соған мен отырам, керемет қой. Ай, бәрекелді апа, жұмысыңызға біздер шынымен шабыттанып отырмыз, таңырқап отырмыз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы осы Астанаға баратын байрақты бәсекеден барлықтарыңыз Қазақстанның атын жалпы әлемге шығару үшін арналған дүние ғой. Аман есен барып келіңіздер, жасаған жұмыстарыңыз елдің көңірінен шықсын. Әмін. Қолыңыздан ине түспей көзіңіз көріп, жұмыстармен айналыса беруіңізге тілектеспіз. Рахмет. Ал құрметті көрермен,
Biz бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін біз 90% жаңа технологиялар пайда болатын ел Жапонияға саяхаттаймыз. Ең кереметі бұнда иммигранттар өте аз. Халықтың 98% жапондықтар. Бір қызығы пойыздар әлемдегі ең оқыпты пойыздардың қатарына жатады екен. Орташа алғанда олардың максималды кідірісі небәрі 18 секундты құрайды. Олай болса толығырақ білу үшін саяхат айдарына назар аударайық. Tokyo Skytree әлемдегі екінші ең биік мұнара. Ол бетоннан және металдан құйылған. Бұл әсем архитектуралық құрылым тәжірибелі дизайнерлер мен инженерлердің күш-жігерінің арқасында жоғары көтерілді. Құрылымның биіктігі 634 метр. Жоба бойынша 500,000 адам жұмыс істеген. Сагана орманының теңіз ағаш бұтақтары 16 шаршы шақырым аумақты алып жатыр. Арашияма туристік ЮНЕСКО-ның қорғауында. Бамбук орманы бұл орманның басты ерекшелігі. Желдің арқасында оның сабағы музыкалық дыбыстар шығарады. Рекай өзен аңғарда теңіз деңгейінен 850 метр биіктікте саяхатшылар арасында танымал Джигакудани қармайылдарының ерекше паркорын орналасқан. Ол 1964 жылы ашылған. Басты ерекшелігі мұнда жануарлар ыстық ваннаға түседі. Жапон елінің ең танымал жері ол атом бомбасының құрбандарын еске алуға арналған Хиросомидағы бейбітшілік паркі. Үлкен аумақта бейбітшілік мұражайы, ескерткіштер, салтты қоңырау орналасқан. Сонымен қатар ядролық соққы құрбандарының символдық қабірі Кинотоф бар. Мұнда олардың есімдері жазылған. Бұл мемлекет өзінің табиғаты, алып ғимараттарымен ғана емес, өзінің ғибадатханаларымен де танымал. Солардың бірі Фишуми Инари, күріш құдайына арналған мың қызыл қақпаның қасиетті орны. Жапондықтар Фишуми Инари ғибадатханасына бару сәттілік пен өркендеу әкеледі деп санайды. Аяулым Жүрсінқызы, Зәуре Сағындықова, Таң жарық бағдарламасы. Халқымыз тәрбие тал бесіктен дейді. Бірінші бала ата-апанікі деп жауапкершілікті осы жандар артады. Немересі балдан тәтті көрінген үлкендер бар еркелігін көріп бетінен қақпайды. Қалауын орындап, аузындағысын жырып береді. Ал психолог мамандар бала тәрбиесіне келгенде алдымен өз сөзімізбен қоса ісімізбен де үлгі болу керек дейді. Толығырақ келесі бейнематериалдан біліңіз. Бүгінгі бала ертеңгі ел тұтқасын ұстайтын тұлға. Кез келген атана ұл қызының тәрбиесіне жауапкершілікпен қарап, ешкімнің ала жібін аттамауын қалайды. Оны жамандықтан ада ұстап, бар жақсыны үйретуге тырысады. Десе де өзінен шыққаны өз сөзін елемей тығырыққа тірелетіндері бар. Нәтижесінде психологтарға жүгінетіндер көп. Мамандардың айтуынша мәселенің барлығы ата-анадан басталады. Өктем сөйлеп, өкпелетіп, жай айтып, еркелетіп алады. Қазіргі бала болмай жоқ деген нәрсені білмейді. Өйткені үйді аналар түгел рұқсат беріп тастаған. Интернет қазір түгелін көреді. Ата-ана мазасын алғаннан кейін олар сотовый телефон бере салады. Неше түрлі көреді содан. Сондықтан бала деген жоқ болмайды деген сөзді түсіну керек. Қазіргі балалар ондайды білмейді. Қазір балалар. Қазір баланы ата-анамен қатар жаңа технологиялар тәрбиелеп жатыр дейді Мадина Дұрысова. Ол 4 баланың анасы. Заман талабы өзгерген сайын адам да бірге даму керектігін айтады. Сол себепті ұлдарына ұялы телефонды қолдану үшін арнайы уақыт белгілейді. Ал үй шаруасымен айналысқанда кенжесіне планшетті амалсыз береді екен. Балаға өзіне жеке дара телефон алып беруге біз қазіргі кезде мәжбүрміз. Өйткені баланың сабаққа барып келуі, қосымшаға барып келуі, таңертеңгі уақытта сабағына қалай жетті, соның бәрін қадағалап отыру үшін, баладан сұрап біліп отыруымыз үшін телефон алып бердік. Бірақ та телефонды да бала уақытылы ұстау керек. Балаға кері әсерін бермеу керек телефон. Мамандар бала телефонда телміріп отырмас үшін бос уақытын тиімді жоспарлау керектігін айтады. Күнделікті кесте құрып, арнайы үйірмелерге жазылған тиімді. Оған қоса мемлекет тарапынан тегін қосымша сабақтар мен жазғы лагерлер қарастырылған. Сарайында 8 бағыт бойынша жұмыс жасаймыз. 2230 баланы қамтиды. Негізі проектная мощность 1800 балаға арналған. Енді балалар өте көп келеді, қызығушылар арттырады. Енді бұрын 39 үйірме болса, қазір 44-ке дейін көтердік. Жазғы алан басталады. Осы бірінші үйінен бастап, 4 кезен боп алан басталады. Алан негізі тегін. Балалар сағат 9-дан сағат 1-ге дейін келе алады. Және 4 кезен істейді. Бір кезені 10 күндік.
Алаштың ақиық ақыны Мағжан Жұмабаев жас бала жас шыбық. Жас күнінде қалай иіп тастасаң, солай өсет дейді. Баланың тәрбиелі болып өсуіне отбасы мен өскен ортасының тигізер әсері мол. Айгерім Серқанқызы, Зәуре Сағындықова, Таң жарық бағдарламасы. Бүгін эфиріміз өз мәресіне жетті. Таңмен таласа оянып, таң жарықты тамашалаған көрерменге алғыс білдіреміз. Көңіл көкжиектеріңіз ашық болып, төбемізден әрдайым күн күлімдесін. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.